Шындағы еріп ақ қарда, өзендер тасып жатқанда, талдары жана бір ашқан, сен іздеп бардым бақтарға. Қырларда қызыл жасылды, ізіңді гүлдер жасырды. Көктемнің қоңыр самалы, сыйпады сен боп шашымды. Қиял боп мені жүдеттің, бұл күнде ойды жыр еттің, барады сыймай кеудеме сағыныш күйі жүректің. Қанаты талып шаршаған, ақ құмын көлін аңсаған, жетер деп даусым өзіңе оңаша қалып ән салам. Таң болып келсен ағарған, жүзімді көрсем жанардан, Жайғанда құшақ кеудеңе, маңдайды сүйеу бар арман. Қазақ поэзиясында ақ жайықтың ақ шағаласы атанып кеткен Ақұштап Бақтыгереева. Өмірді жүрегімен тебіренте жырлаған ақынның өрімтал, қуаныш, іңкәрім, өлең деген құдірет, ана әлдейі, ақ желен, бақыт әні, ақ шағала, ақ айдын және тағы басқа жыр жинақтары жарық көрген. Ақұштап Бақтыгереева алуан түрлі тақырыптарда қалам тербейді. Туған елге деген сүйіспеншілік, анаға деген махаббат ақын поэзиясының арқауы. Ақ жайыққа жыр арнағым келеді, оған айтар мұң арманым көп еді. Туған жердің қасиеті шығарау, гүлдей сұлу талы менен терегі. Оны ұмытсам, болмас сірә кешірім, соған ұқсас қойылыпты есімім. Оны қалай жырламаймын егерде, толқынымда тербетілсе бесігім. Сонда маған жұлдыз күлді аспаннан, сылдыр әнді алғаш ұқтым жасталдан, мөлдір ағын дыбысынан кеудемде нәзік жырдың шумақтары басталған. Ұяннан алыс ұшпаған мен бір балапан, өзінен басқа таппаған жылы алақан, думанды шулы тірлікке мені әкелген ақ сүтін шығар жан апам. Ой салып маған есейіп сәтте өтсе күн, асықтым алға, ертеңгі таңды көкседім. Өмірге мені, өмірді маған сүйгізген ақ сүтін шығар тек сенің. Ақұштап Бақтыгереева арынды ақын ғана емес, аяулы ана бола білді. Кешегі ақ жайықтың ақ қызы бүгінде ақ жаулықты әжеге айналып 80 жасқа келді. Ақынның шығармалары жыр сүйер қауымның жадында мәңгі сақталып